жаңалықтар легін жалғастырамыз бірінші қыркүйекте тек бірінші сынып оқушылары үшін салтанатты сапқа тұру жиыны ұйымдастырылады бұл туралы онлайн брифинг барысында облыстық білім беру басқармасы басшысының орынбасары айнагүл дүйсекенова хабарлады бірінші сынып оқушыларының құжаттарын қабылдау биыл бірінші рет жаңа форматта электронды үкіметтің сайты арқылы ұйымдастырылды бірінші сәуірде басталған процесті бірінші тамызға дейін аяқтау жоспарланған еді бірақ енді бұл мерзім 20 тамызға дейін ұзартылды құжаттардың 98 электронды түрде және екі пайызы қағаз түрінде қабылданды өйткені ата аналардың немесе балалардың құжаттарында қателіктер анықталды облыс бойынша барлығы 14241 бала бірінші сыныпқа қабылданды олар үшін бірінші қыркүйекте ашық ауада санитарлық эпидемиологиялық нормаларға сәйкес салтанатты жиын болады баланың қасында ата ананың біреуі ғана жүре алады мерекеге бүкіл отбасы қатыса алмайды